Өмірдің реалий дейді ғой, реалийді қабылдау керек болды. Осындай бізде бала бар. Біз ойлана бастадық: бұл баланы біз не істейміз, бұл бала қалай елге қосылады? Они мыслят, они мечтают. И очень-очень хочется им помочь, чтобы их мечты обязательно-обязательно сбылись. Баланың өзінің талпынысы мықты ма, сен одан сайын оны арттыруың керек та. Бірінші жаңағы несін, талпынысын, несін шығармадың ба, ол бала болды ғой, шаршаған күйде келді да, шаршаған күйде кетеді ғой сенен. Қазір бізде емделетін жер, баратын жер жоқ, сөздің ашығы. Біздің центрге келіп жатқан балдардың біреуі институтқа түссе, оқуын бітірсе, жұмысқа тұрса, семья құрса, бала туса, біз үшін бақыт. Ол елге қосылды деген сөз, елімізге бір пайдасы болды, оның өзінің өмірі де ел қатарлы болды деген бір тұжырым болады деп ойлаймын. Біздің мақсатымыз сол.